2024 жылдан бастап, шағын және орта бизнесті тексеруге енгізілген мораторий аяқталады. Осылайша бизнесті тексеру жұмысы қайта күшейеді. Мәжілістің жалпы отырысында бизнес жүргізу мәселелері туралы заң жобасы талқыланып, бірінші оқылымда мақұлданды. Құжаттың басты мақсаты мемлекеттік органдар тарапынан бизнеске тексерулер жүргізу кезінде ашықтықты қамтамасыз ету. Шенеуніктер мораторий аяқталғанымен бизнесті бейберекет тексерулер болмайды. Бұл жұмыс автоматтандырылады деп сендіреді. Толығырақ тілші тарқатады. 2019 жылы шағын және орта бизнесті тексеруге мораторий жарияланған еді. Енді жағасы жайлауда жүрген кәсіпкерлер бұл жеңілдіктен айырылады. Екі айдан кейін бизнесті тексеруге енгізілген мораторий күшін жояды. Жаңа жылдан бастап кәсіпкерлерге жүргізілетін тексерістер қайта жанданбақ. Депутаттардың айтуынша шағын кәсіпкерлер мемлекеттік органдар тарапынан тексерулер қайтадан басталады деп қорқып отыр. Шағын және орта бизнестің сол мүмкіншілікті пайдаланып дамуына біресе пандемия кедергі болды. Біресеге инфляция орды. Енді қазір 24 жылдан бері бітеді деп отыр. Олар екі көздері бақырайып қорқып отыр қазір. Бізді қайта тексере бастайды. Ол білесіз тексеру қалай болатын. Анау кел бір пара сұрайды, мынау кел бір пара сұрайды. Осы жағынан шағын және орта бизнесті қолдауда қандай әрекеттер жасалынады? Ал бизнес жүргізу мәселелері бойынша депутаттардың алдына келіп отырған ұлттық экономика министрі тексеру рәсімдерін жетілдіріп, оңтайландырамыз деп отыр. Сондай-ақ қадағалау салаларындағы жедел ден қою шаралары регламенттелмек. Яғни енді заңда жоқ тексерулерге тыйым салынады. Қуантыров бизнесті қорқыту емес қолайлы жағдай жасау мақсаты тұр дейді. Жаңа жылдан бастап мораторий аяқталғанымен бизнесті бейберекет тексерулер болмайды. Бұл жұмыс автоматтандырылады деп сендіреді. Енді осындай физикалық тексерулер, олар тек қана тиісті автоматтандырылған жаһандық интеллектпен анықталатын адамдың қатысуынсыз осындай графигі жасалатын болады. Сол себепті осындай физикалық тексерулер, олар жайдан жай белгіленбейді. Жалпы біздің болжамымыз бойынша осындай тексерулер екі есе қысқартылады. 4 жыл бойы елде шағын және орта бизнесті тексеруге мораторий жарияланып, кәсіпкерлер әкімшілік бюрократиядан демалып қалған еді. Алайда бизнес осы аралықта есін жиып үлгерген жоқ. Себебі коронавирус пандемиясында кәсіпкерлер үлкен дағдарысқа ұшырады. Көбісі бизнесін жабуға мәжбүр болды. Экономистердің айтуынша пандемия кезінде шектеулерден сауда, көлік және логистика салалары зардап шекті. Несиенің пайыздық мөлшерлемесі мен тұтынушы белсенділігінің төмендеуі шағын және орта бизнес үшін дағдарысты одан әрі ушықтырды. Карантин кезінде отандық бизнес интернеттің мүмкіндігін пайдалануды қолға алды. Бұл дағдарыстан шығудың бір жолы ғана болатын. Алайда спорт салондары, ірі сауда орталықтары бұл мүмкіндікті пайдалана алмады. Бизнестің бір бөлігі жабылып, қайтадан аяққа тұра алмады. Сауда 15-20%-ға қысқарып, жалпы ішкі өнімнің азаюына әсер етеді деген қауіп бар деп дабыл қаққан еді сарапшылар. Ал үкіметтің ресми мәліметіне сүйенсек, қазір шағын және орта бизнестің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 33,5%-ға жетіпті. Кәсіпкерлік субъектілердің саны 1,4 миллион болды. Шағын және орта бизнесте жұмыспен қамтылғандардың жалпы саны 3,5 миллион адамды құрап отыр. Алайда бұл статистика, ал статистика көп жағдайда шынайы өмірмен қиыспай жатады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан.